болашақ бағдарламасы туралы көп айтуға болады. 1993 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың стратегиялық бастамасы мен болашақ халықаралық стипендиясы тағайындалды. Содан бері 20 жыл өтті. Бұл әлемдік практикаға бірегей бағдарлама болғанын жақсы білесіздер. Сіздерге толық материалдар таратылған, сондықтан ең негізгі мәселелерге ғана тоқталуға рұқсат етулеріңіз сұраймын. Бірінші, бұл бағдарлама әрқашан елімізге қажетті мамандар даярлауға бағытталды. 1994-2003 жылдар аралығында 9250 стипендия тағайындалды. Ал 2796 стипендия әлемнің 33 елінде білім алуда. Болашақ бағдарламасының түлектері жоғарғы кәсіби біліктіліктің үлгісін көрсетуде бүгін. Олардың көпшілігі мемлекеттік органдар мен ұлттық компанияларда жауапты қызмет атқаруда. Мысалы, Бауыржан Байбек, Ғабидолла Абдрахимов, Қуандық Бішімбаев, Қуаныш Тілеушін және басқаларды атауға болады. Бүгінде түлектердің 20% мемлекеттік секторда жұмыс істеуде. Сонымен қатар ұлттық компанияларда 21%, жекеменшік компанияларда 55%, халықаралық ұйымдар мен үкіметтік емес ұйымдарда 4%. Негізінен болашақ түлектері табысты еңбек етуде. Мысалы, инженер Мақсұт Бақтыбаев және өсімдіктер қорғау маманы Қазбек Төлеубаев, дәрігерлер Дмитрий Горбунов, Айгүл Бримова және Қанат Төсекбаев, танымал дирижер Алан Бөрібаев пен Абзал Мұхидиновты жақсылап та айтуға болады. Ал опера әншісі Мария Мудряк Гиннестің рекордтар кітабына енгізілді. Ең жас әнші ретінде. Жалпы болашақ бағдарламасы экономика мен қоғамға зор үлес қосып отыр деп сеніммен айтуға болады. Екінші, болашақ бағдарламасын Қазақстанға әкелетін материалдық емес активтеріне тоқталып кеткім келеді. Біріншіден, еліміздің әлемдік аренадағы беделін арттыру. Екіншіден, идеологиялық фактор. Болашақ бағдарламасы еліміздің жетістері мен мүмкіндіктерін символына айналды. Бағдарлама сапалы білімнің жастар үшін тамаша әлеуметтік лифт екенін көрсетті. Үшіншіден, бағдарлама түлектері әлемнің үздік жоғары оқу орындарында өз құрдастарымен, яғни әлемнің болашақ элитасымен қарым-қатынас жасап, әлеуметтік капиталға да ие болды. Мұндай ресурстардың келешегі маңызы да өте зор. Үшінші, бір маңызды мәселе болашақ бағдарламасын жаңғырту. Бағдарлама ел қажеттілігіне байланысты саны мен сапалы жағынан үнемі өзгеріп отыр. Әрбір жаңалық жинақталған тәжірибеге енгізіледі. Сонымен қатар бағдарламада жаңа күрделі міндеттер қойылып отыр. Бағдарлама соңғы 2 жылда барынша толығынан жаңартылды деп айтуға болады. Біріншіден, 2011 жылдан бастап бакалавр даярлау тоқтатылды. Қазіргі кезде бағдарлама магистр мен PhD докторларын даярлауға бағытталған және академиялық ғылыми мобильдік шеңберінде стажировкаға өтуге баса назар аударылды. Шетелдік университеттердің тізімі қайта қаралды. Қазір олардың саны әлемдік рейтингі жоғары 200 университетті ғана құрайды, жаңа мен айтып өткендей 33 белгілі жоғары дамып келе жатқан мемлекеттерде. Екіншіден, түлектерді жұмысқа орналастыру мәселесі түбегейлі шешілді деп айтуға болады. Бағдарламалы мақсатты әдіс енгізілді. 2011 жылдан бастап мамандарды даярлау мақсатты өтімдер негізінде жүргізілді. Өз қызметкерлерін оқуға жіберген ұйым шарттың бір тарабы болып табылады. Оған маманның жұмыс орнын сақтау бойынша міндеттемелер бекітіледі. Стипендиат оқуын бітірген соң жіберуші ұйымға өндіріске келіп 5 жыл міндетті түрде жұмыс істейді. Е болашақ ақпараттық жүйесі іске қосылды.
ол стипендиаттар бойынша мониторингті қаржыландыруды және статистикалық есепті қамтамасыз етеді. Министрлік ұлттық қауіпсіздік комитетімен бірлесіп шетелдегі студент ақпараттық жүйесін толығынан енгізді. Енді бітірушілердің елге оралу және жұмыс істеу қатаң бақылауда болатын болады. Аймақтар үшін бағдарламаға қол жетімдік артты. 2005-2010 жылдар аралығында Алматы Астана қалаларының үміткерлер саны шамамен 75% құрады. Болашақ стипендиясына құжаттар қабылдау мемлекеттік қызметкерлер тізіміне енгізілді. Енді Қазақстан Республикасының барлық азаматтары елдің кез келген жерінен электрондық үкімет порталы халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы құжаттар тапсыруға толығынан мүмкіндіктері бар. Нәтижесінде аймақтардан үміткерлердің қатысу үлесі 2011 жылы 39% болса, 2012 жылы 47%-ға дейін жетті. Төртіншіден, ауылдық үміткерлердің аз қатысуына байланысты кепілдіктің қамтамасыз етуге қатысты талаптар қайта қаралды. Бұл проблема бүгін толығымен шешілді деп айтуға болады. Бесіншіден, шетелдегі қазақстандық студенттер қоғамдық өмірге белсене араласа бастады. 60-тан астам студенттік ассоциация құрылды. 2013 жылғы тамызда Қазақстанның шетелде оқып жатқан студенттерінің ұйымының бірінші слетін өткіздік. Олар тәрбиелік және идеологиялық жұмыстарға тиімді әсер берді. Осы шараларды нәтижесінде болашақ бағдарламасы өз әлеуетін күшейтуде. Енді біз 2050 стратегиясында қойылған жаңа міндеттерді орындауға бастадық. Атап айтқанда, аймақтардағы экономикалық сұраныс сәйкес білікті мамандар қамтамасыз ету. Бұл мәселені мындай жолмен шешуді ұсынамыз. Өңірлік даму министрлігі жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, жыл сайын аймақтың мамандарға сұранысы бойынша мақсатты өтім жасайтын болады. Біздің министрлік оларды аймақтарына қайтара отырып, бағдарламалық мақсатты даярлауды үйлестіреді. Осыған байланысты білім және ғылым министрлігі мен өңірлік даму министрлігі арасында меморандум жасау орынды деп есептейміз. Сәуірден бастап халықаралық бағдарламалар орталығы жергілікті жерлерде құжаттарды жинау арқылы ақпараттық жұмыстар жүргізілді. Құрметті Серік Нығметұлы, облыс әкімдеріне қажетті қолдау көрсету бойынша тапсырма да беруіңізді сұраймыз. Тағы бір жаңалық, мемлекеттік органдарды, мамандарды кәсіби стажировкадан өткізу. Бұл уақыт талабы деп ойлаймыз. Біз алатын мәселені білім туралы заңнамалық тұрғыда қамтамасыз етеміз. Бұл ұсынысты мемлекеттік қызмет істері агенттігі де толығынан қолдап отыр. Болашақ бағдарламасы сондай-ақ елдегі тапшы мамандықтар бойынша мақсатты топтарды ұйымдастыратын болады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысының төрағалығымен өткен республикалық комиссияның соңғы отырысында мамандық топтарын нақты даярлау туралы шешім де қабылданды. Бұл мәдениет, журналистика, ақпараттық технологиялар саласында сондай-ақ техникалық және қоғамдық саяси мамандықтарға ұлттық қауіпсіздікке қатысты. Біздің министрлік тиісті орталық органдармен бірлесіп осындай топтарды жасайтын болады. Жұмысты бүгін бастап кеттік. Елдегі сұранысты толық қанағаттыру үшін мамандықтардың атауына ғана емес, даярлау мазмұнына да назар аударуымыз қажет. Диссертациялық және зерттеу жұмыстарының тақырыптарын таңдау стипендианттарды біз Қазақстан 2050 стратегиясындағы міндеттерді іске асыруға бағыттайтын боламыз. Бұл үшін мемлекеттік органдар өз саласындағы басым тақырыптардың спектрін анықтап, білім және ғылым министрлігіне ұсыныс беріп жатыр қазір. Аталған шаралар
2050 стратегиясының міндеттері мен басымдықтарын іске асыру үшін болашақ бағдарламасының барынша тиімді пайдалануға қазір мүмкіндік беріп отыр. Осы болашақтың арқасында талай-талай оң істер елімізде орындалып жатыр. Рахмет назарларыңызға.